Мынау 6 жыл бойы қазаны ошағынан түспеген бөлмесі қонақтан босамаған Алатау мейрамханасы. Бүгін бұл жерде клиент қабылдамайды, керісінше дәмхананың қабырғасы бұзылып, күркөсі көшіріліп жатыр. Десе де қожайынның ашуы қатты. Әкімшіліктен келгендерді ұрсып бой берер емес. Алмарасан шатқалында осындай заңсыз салынған 26 нысан бар. Әрғайсы тау баурайын гектарлап басып алып, кәсіп етуде. Тіпті кейбірі отырған жерлерін 45 жылға жалға алып та үлгерген. Бірақ жаңа заңға сай, Іле Алатау саябағы Алматы облысына емес, Алматы қаласына қарағандықтан кәсіпкерлердің қап-қап құжаты жарамсыз болып қалды. Всем этим объектам выдано предписание. 19 сәуірге дейін нысандарды бұзу туралы барлық қожайындарға ескерту берілген. Қазіргі күні үш дәмхананың иелері келісім беріп жұмыс жасап жатырмыз. Кейбір үйлер мен асханалар жерді Іле Алатау саябағынан жалға алған. Алмарасан шатқалы қаланың қарамағына өткен күннен бастап жалға алу туралы келісім шартын күші жойылды. Сондықтан барлық құрылыс нысандары заңсыз деп табылады. Мұнда бой көтерген зәулім үйлерді жақын арада сүрілуге кетеді. Себебі тау баурайына жыл сайын үймен уақытша дәмхана салғыштар көбейіп барады дейді шенеуліктер. Егер Арасанның табиғаты бұзылатын болса, Алматыға да қауіпі тиеді екен. Сондықтан да шатқалға бекет орнатып, халыққа ақылы демалыс бағы ретінде берілмек. Алайда тау табысының дәмін татып алған кәсіпкерлер бұған сенбейді. Білмеймін ғой, бұның орнына не салынады біріншіден ол. Бұл бұзылады, бұның орнына бұл дәу салынады ма, или тазарына ма, білмейміз ғой. Бір қызығы, Алатаудың баурайына тазалық жүргізген шенділер жалғыз мейрамханаға ғана тиіспеді. Себебі дәмхана қожайыны қорғауда тұрған бақтың 20 мың шаршы метр жерін толықтай сатып алған. Сондықтан да өзенге жанаса салынған көңіл көтеру орталығы өз жұмысын алаңсыз жалғастырып жатыр. Ал болашақта бұл аумақтан бір тілім жер сатылмақ түгіл, жалға бермейміз дейді әкімдіктегілер. Арай Айып, Жәнібек Баймағанбетов, Алматы телеарнасы.